Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Здравствуйте, ученики. Сегодня у нас организация и выбор именно информации по части IELTS Writing Task 1. Бірінші тапсырма бойынша IELTS-тың не бойынша ақпараттарды белгілі бір жерге не істеу, жоспарлау және не істеу, негізгі ақпаратты табу. Осы негізгі нелерге тоқталатын боламыз. Біріншіден бізге не беріледі, IELTS Writing Task 1-да бір граф беріледі, жаңағы таблица беріледі, сол нәрсені біз не істеуіміз керек, ішінен ең керекті дейтін нелерді жинап алып, не істеу керек, белгілі бір жүйелі түрде оны ұсына білу керек. То есть осы нәрсе бағаланады, жаңағы task response деп аталады, task achievement деп аталады. Но writing task 1-де ол task achievement деп басталады. Сіз тапсырманы қаншалықты орындай алдыңыз. Сол нәрсе жаңағы сіз ақпаратты қалай жинақтап, оны жеткізе алдыңыз, сол нәрсеге қарайды. Сіз не істеуіңіз керек, жаңағы главный дейді ғой, ең басты нелерді жинап, ақпаратты жинап, соны бөлек-бөлек ұсыну керек. Басында кіріспесін жазасыз, жаңағы сосын кейін ақпараттарды 2 группа қыласыз ба, 3 группа қыласыз ба, қанша топ қыласыз, соны не істеуіңіз керек. Соны және де бір-біріне логикалық түрде байланыс жасауыңыз керек. То есть салыстырылады дейді, міндетті түрде салыстырып, жаңағы 2-3 топтар жазып, не болмаса категорияларға бөліп, сол категорияның арасында салыстырмалы жүргізуіңіз керек. Сосын бүкіл ойларыңызды негізгі ойлардың несінде айналасында жинау керек. Мысалы, бірінші параграф кіріспе болса, кіріспенің сіз аласыз да рубриканы парафрейзинг жасайсыз, негізгі неде 2-3 ақпарат, негізгі ақпарат қоясыз да, и сол ақпаратқа негіздеп параграфтарыңызға бөліп жазасыз, Ребята, у нас writing task 1, это нам обычно дается какой-то table, то есть расписание может дать, может какой-то графу дать, может какой-то, в общем, так сказать, информацию вам дает, и вы должны будете его написать, так сказать. Ну, что там очень важно? Во-первых, вы должны там взять и подобрать основные информации, которые вам нужны, и, как сказать, преподать их таким образом, чтобы все было понятно, структурировано и конкретно дано. Из-за этого вам дают балл. Это называется Task Achievement Writing Task 1, то есть насколько успешно вы ответили на вопрос, да, так сказать. Вот. Ну, Introduction, Overview, это понятно, да? Introduction вы там пишете введение, то есть берете рубрику и пишите его своими словами. Overview пишите общее видение ваше этого таблицы и потом делите на параграфы. И вы должны свои параграфы сконцентрировать вокруг одной идеи. Например, там можете разделить его на 2 группы или на 3 группы, и от него будет зависеть число ваших параграфов, да, так сказать. И каждую идею, вокруг идеи, все это остальные информации туда переплетать. И они должны быть логически соединены между собой. Так, сначала давайте relative clauses. Relative clauses это у нас что? Это получается сложные предложения, которые в английском языке есть 2 вида, которые дают дополнительную информацию и которые являются частью предложения. Вот, сейчас смотрите, вот сравним. Здесь у нас 2 предложения даны. The science lessons, which I really enjoyed, took place in the school laboratory. То есть здесь говорится, что уроки науки, которыми я реально наслаждался, то есть происходили или были в школьной лаборатории, да? А второе предложение, это предметы, научные предметы, которые я реально наслаждался, происходили в школьной лаборатории. Здесь смотрите, в первом предложении она вот обособляется с 2 сторон, это предложение, а здесь уже вписывается в предложение без запятых с 2 сторон, не обособлены. То есть в первом, так как она обособляется, это дает нам понять, что в первом предложении она дается как дополнительная информация, и эту информацию можно убрать, можно поставить, то есть смысл предложения не поменяется. То есть в первом говорится научные уроки, уроки все происходили в этом, да, в школьной лаборатории. Здесь дополнительная информация, которой я наслаждался. Это у нас дополнительная информация. А во втором предложении уроки, которыми я наслаждался,
То есть здесь означает, я не наслаждался всеми уроками, а именно те уроки, которыми я наслаждался, научные предметы, вот они вот в школьной лаборатории происходили. То есть это может означать, что я вот было в классе без практики, просто урок, теории, а я им, может, не наслаждался, может, не любил, так сказать. А вот которые вот в лаборатории происходили, вот мне они нравились, так сказать. Видите, какое значение, когда ставится обособление. Вот, в первом предложении это называется non-defining relative clause. Non-defining relative clause. А во втором вот этот defining relative clause. То есть во втором предложении это уже часть предложения, если вы уберете это, уже смысл полностью поменяется. То есть здесь уже станет это ученые предметы, научные предметы происходили в школьной лаборатории. А в первом ученые предметы, которые мне нравятся, происходили в ученой лаборатории. А во втором говорится, что некоторые уроки, а в первом все уроки. Смотрите, вот. In which sentence did all science lessons take place in the laboratory? Это получается вот первое. А вот in which sentence did the speaker enjoys only some of the lessons? Это вот второе, вот B. Құрметті оқушылар, мына жерде relative clauses'тарды пайдалану, ол жаңағы құрмалас сөйлемдердің мағынасын білдіреді. Жалпы ұзын сөйлемдерге сондай relative clauses деп аталады. Жаңағы which, that, who деген жаңағы сұраулы сөйлемдерді қолдану арқылы екі ақпаратты қосып, екі сөйлемнің несін қосып, бір сөйлемге қосуды relative clauses деп атайды. Енді қараңыздар, relative clause'ның екі түрі бар. Бірі non-defining, бірі defining relative clauses. Non-defining деп жаңағы сөйлемге жаңағы экстра ақпарат қосқан кезде, экстра information қосылған кезде қолданылады. Көбінесе екі жағына өтір қойылады. Ал definingта екі жағына өтір қойылмайды, и оны алып тастасаңыз сөйлемнің мағынасы толықтай өзгереді. Сондықтан мысалы екінші сөйлемде былай айтып отыр, ғылыми сабақтар, маған ұнаған ғылыми сабақтар мектептің несінде лабораториясында өтті дейді. Ал бірінші сөйлемде ғылыми сабақтар мектептің лабораториясында өтті. Ал мен ғылыми сабақтарды ұнаттым дейді. То есть мынау қосымша ақпарат беріп тұр, а мынау екінші сөйлемде қосымша емес, егер алып тастасаңыздар, мағынасы өзгеріп кетеді. Сондықтан бұны non-defining деп атайды. Бұған қосымша ақпарат беріп тұр, ешқандай не жоқ, мағынасын өзгертіп тұрған жоқ, а екіншісінде мағынасын өзгертіп тұр. Сондықтан біріншісінде жаңа екі жағына өтір қойылған, соны non-defining деп атаймыз. Жалпы бұл не үшін керек? Бұл complex sentences-тің бір структурасы. То есть сіздер егер осындай структура өзіңіздің сөйлемдерде қолданатын болсаңыз, IELTS writing-ға сізге көбірек балл алуға шансыңыз бар. Өйткені бұл күрделі грамматикалық структура болып есептеледі. Ребята, зачем нам нужны эти relative clauses? Потому что это сложные предложения, за которые ставят больше баллов. То есть, когда вы употребляете такие предложения, у вас автоматически поднимается вот этот grammar range. То есть оценивается writing по 4 критериям, да, там первый идет task achievement, потом идет вот этот vocabulary range, grammar range потом идет. Вот грамматическая составляющая ваше предложение. Чем сложнее ваше предложение, тем больше баллов вам дают. Ну, так сказать, более академически, так сказать. Вот. Сейчас вот нам даются вот слова, мы в IELTS writing должны как бы использовать одну часть речи, можно их повернуть или использовать другой части речи. То есть, как мы используем словарный запас, это тоже влияет на нашу оценку в IELTS, да? Құрметті оқушылар, IELTS-та тек қана грамматикалық тұрғыдан емес, және де сөздік қорыңызды да бағалайды. Жаңағы екінші критерий, coherence, cohesion ғой біріншісі. Екіншісі потом граммар мен не кетеді, vocabulary кетеді. Сол vocabulary, ол да жаңағы неге кіреді. Сіздің сөздік қорыңыз, сөздерді қалай қолдана аласыз, дұрыс табиғи түрде неңізге келе ма деген сияқты. Сол нәрсе, академиялық сөздер қолдана аласыз ба деген сияқты сөздер келеді. Сондықтан, word bank деген бізденерде соған практика жасаймыз. Қараңыздар, мынадан мынау бізге зат есімдер берілген, зат есімнен бізге не жасау керек екен? Adjective жасау керек екен, то есть бұдан сын есім жасау керек, мынау зат есімнен. Ребята, тут у нас даются с левой стороны существительные, мы должны сделать из них прилагательные. Центр это центр, да, центр будет central. То есть центральный, да, так сказать. Essence. Essence это 2-3 значения есть у него. Essence, во-первых, это запах, и во-вторых, это значение. То есть essential, это будет означать значимый, то есть нужный, да. Потом есть у нас notice,
Notice это у нас замечать, а заметный noticeable будет, такой сказать. Prominence это у нас получается тоже похоже на этот prominent будет. Prominent. Да, у меня может быть ошибка. Если заметите ошибку, пожалуйста, напишите в комментарии, да? Signify это означает сделать значимым, а значимый будет significant, то есть важный, значимый. Significant. Угу. Strike это означает ударить, так сказать, чтобы все ударить, вдарить, так сказать. А этот заметный, форма прилагательного будет striking, то есть заметный. Құрметті оқушылар, қараңыздар, мына жерде center деген орта, ал central орталық, мынадан сын есім жасау керек. Essence деген жаңағы маңызы, бір нәрсенің иісі деген мағынаны білдіреді, ал essential деген бұның сын есім түрі, ол маңызды деген мағына береді. Notice байқау, байқалатын noticeable, prominence деген жаңағы бір нәрсенің маңыздылығы, prominent жаңағы байқалатын, көрінетін, prominent үлкен көлемде деген мағынаны білдіреді. Signify деген үлкейту, ал бір нәрсенің маңызды қылу деген мағынада маңызды байқалатын significant болады сын есім түрі. Strike'дікі striking болады. Енді бұлардан сын есімнен қалай есімдік жасауға болады дейді да. Былайша айтқанда adverb. Central болса centrally. То есть ly жалғауы арқылы біз adverb қыламыз. Essentially. Очень важно деген мағынада, да? Ребята, теперь из этого имя прилагательное нужно сделать наречие, так сказать, да? Adverb именно. Noticeable будет noticeable. То есть noticeably. Очень заметно, да? Prominent, prominently. Или prominently. Но если есть ошибка, сразу напишите. Я это слово не проверял, так сказать. И significantly. Significantly. А striking будет strikingly. Очень заметно, да, так сказать. И эти слова можно использовать разных значений. Можете использовать его существительную форму, и можете использовать его прилагательную форму и даже в форме adverb, да, так сказать. Например, можно сказать there is an essential change in the number of people visiting museums, например, да? Видно большое заметное увеличение в число людей, посещающих галереи, да, ну или там музеи и так далее, да. Essential можно использовать или essentially the people, например, the number of people changed essentially, так сказать, закончится. Что я сделал? Я поменял форму. И когда я меняю такие формы, это означает, что я могу использовать разные грамматические формы, которые стоят больше баллов на IELTS Writing. Құрметті оқушылар, мынау не үшін керек? Біз сөйлем жазған кезде сөздің формасын өзгерту арқылы біз әртүрлі грамматикалық құрылымдар қолдана алатынымызды және де жақсылап сөз жеткізе алатынымызды дәлелдеу арқылы көбірек балл ала аламыз. Сондықтан бізге бұның әртүрлі формасын аудару ол өте маңызды. Енді қараңыздар, бізде тапсырма writing тасттың біріне ұқсайды. Мына жерде бізде 3 таблица берілген. Университетке курстарға қабылдау қалай уақыт бойынша өзгерді деген сияқты 20 жыл бұрын и қазіргі уақытта салыстырмалы түрде берілген. Астында сөйлем берілген. Араларында үшеуі дұрыс, соларды не істеу керек? Дұрысын табу керек екен. Енді қараңыздар, мына жерде университетке түсу 20 жыл бұрын және қазіргі. Қарасаңыздар, 20 жыл бұрын физика өте жоғары неде болған, қазір ең төменгі 4 пәннің арасында осы болып тұр. Химияны қараңыздар, ол да кішкене төмендеген, қатты үлкен өзгерістегі болмайды, бірақ кішкене көтеріліп түсіп қайтып, бірақ общий тренд қарасаңыздар төмен, екінші немен аяқтап тұр. Биологияға ол жоғары жаңа химиямен бірдей бастап тұрып, сосын кейін кішкене химиядан аздау болып тұр таңдау пән ретінде. Содан кейін ең төменде бастаған мына жерде медицина 20 жылғы бұрынғы. Енді қазір қарасаңыздар, өсіп тұрған тренд жалғыз осы медицина болып тұр да. Енді осыған байланысты астындағы сөйлемдердің дұрысын табайық. Бірінші сөйлем: Admissions to all sciences except medicine are down.
То есть admissions деген жаңағы қабылдау, бүкіл жаңағы ғылыми пәндерге қабылдау, жаңағы медицинаның басқасы төмен дейді. Ну, расында да солай. Көрдіңіздер ме? Мына жерде қараңыздар, химия былай басталды, төменге кетті, аз да болса. Биология бастаған деңгейден жоқ, биология наоборот артқан екен. То есть мынау false екен. Бұны алып тастаймыз. Бұл утверждениені екіншісін қараймыз. Admissions to chemistry and medicine started at the same level. То есть химия мен медицина бір неде бастады дейді. Қарасаңыздар, медицина өзі төменде бастаған бәрінен, сондықтан бұл false болады. Алып тастаймыз. Так, енді physics admissions were once higher than other sciences and now are lower дейді. То есть физиканың нелері ең жоғары болды, қалғандар төмен болды дейді. Бұл шындық енді. Өйткені физика нелерде ең жоғары немен бастады. Бұған галочка қоямыз. Admissions to medicine equaled biology about 5 years ago. То есть медицина қабылдау биологиямен 5 жыл бұрын теңесті дейді. Примерно 5 жыл мына жақта ғой. Мынау қайсысы? Так, медицин міне, мынау медицина. Былай келді. Биологиянікі не? Так, биологиянікі мына жерде былай келіп тұр да. Так, мынау химия дейді. Admissions to medicine. Medicine деген мынау ең төменгі да. Мына жерге келді. Мына жерде biology қайсысы бізде? Biology мынау ғой. Medicine. Бірақ мына жерде ол теңескен, бірақ ол 5 years ago. 5 years ago примерно мына жерлер ғой, 20 жыл болса, былай неге бөлетін болсақ, кішкене сәл бір дұрыс емес ақпар бар мына жерде. Ну, скорее всего, дұрыс жауап болса, таңдау керек болса, осы болуы мүмкін, бірақ мына жерде сәл бір неувязочка бар екен. Мүмкін мына жерде біз қате жібердік, қазір кейін көрейік оны. Енді соңғысы, there are now more admissions to medicine than other sciences. Басқа нелерге қарағанда медицина көбірек дейді да, шын мәнінде де медицина ең жоғарғы нүктеде аяқтаған, сондықтан бұны дұрыс деп есептеуге болады. Ребята, смотрите, по этим утверждениям сначала читаем первый. Admissions, поступление в все эти ученые предметы, программы медицины, это в убытке. Но здесь в убытке не оказался какой предмет? Так, вот физики явно в убытке, химия, так, да, явно в убытке. Так, биология в убытке, и только медицина в подъеме. Да, значит, это у нас первое правильно. Идем второе. Admissions to chemistry and medicine started at the same level. То есть поступление в химию и медицину начали в одинаковом методе. Медицина в самом низком точке начала, поэтому здесь неправильно. Третье. Физика. Admissions physics once higher. То есть поступление в физику было выше, чем другие научные предметы. И теперь самые низкие. Да, вот физика это самая низкая сейчас упала, и это правильно. Четвертое. Поступление в медицинскую стало ровным биологии 5 лет назад. 5 лет назад она не с биологией, а с другим сблилась, да? А здесь 15 лет назад было так, но сейчас здесь не подходит. Вот здесь стоит биология, видите? Поэтому здесь неправильный. Четвертое и пятое. Сейчас больше поступления в медицину, чем другие науки. Да, здесь поэтому показывает, что медицина на самом высшем уровне. И вот у нас правильные 3 предложения нашли. Для чего это мы делаем? Для того, чтобы сидеть и анализировать. И это вам будет нужно в IELTS экзамене. Құрметті оқушылар, неге істеп жатырмыз? Өйткені бұны анализ жасап, соны сөйлемдерге аудара алу, ол сіздің тікелей жаңағы тапсырмаңыз болғандықтан өте маңызды. Енді мына жерде өзіміз қараймыз. Мына жерден бізге не берген, кесте берілген, жаңағы science lesson туралы оқушылардың жаңағы неге жаратылыстану математикалық бағыттағы пәндерге қараған нелері да, ғылым пәндеріне қарағанда несі қарым-қатынас екен. Соны сөйлем жазу керек дейді да, каждыйына бір-бірден. Енді біріншісін қарап алайық. I enjoy science lessons, то есть мен нелерді жақсы көремін дейді, ғылым пәндерді, ғылым сабақтарын жақсы көремін дейді. 11-13 жасындағы балалардың 55% иә деген, бірақ 16-18 жастағы балалардың 25% ұнайды деген. То есть жаңағы жасөспірім шағында 55% ұнатса, уже не деуші еді, жаңағы зрелость дейді ғой, 18 жасқа келгендегі балалар уже 25%-ға почти
жартысынан көп азайып кеткен, иә. Маған сабақ жаңа ғылым сабақтары қиын болады деген 11-13 жастағы балалардың жасөспірімдердің арасында 20% болса, 16-18 жастағылардың арасында 65%. Көрдіңіздер ме қандай үлкен разница, иә. Болашақта мен ғылым оқуды жоспарлаймын дегенде 11-13 жастағы балалардың 9% болса, 16-18 жастағы балалардың арасында 6% не істеген екен. Және де бүкіл оқушылар ғылым оқу керек дегенде 11-13 жастағы балалар 35% иә десе, 16-18 жастағы 34% екен. Бұл жерде қатты енді не байқалмайды екен, разница 1%-пен ғана, да. Енді осы ақпаратты біз не істеуіміз керек? Дұрыс сөйлеммен жазу керекпіз. Енді бірінші сөйлем бізге жазылған. The percentage of people who enjoy science lessons is significantly lower in the age 16 to 18 age group at 25% than it is in the 11 to 13 age group where the figure is 55%. Қарасаңыздар, бұны бізге өте мұқият түрде жазып берген. Мысалы, оқушылардың жаңағы сабақты ұнататын нелерін оқушылардың 16-18 жасындағы топта байқалатындай, или не болмаса өте үлкен түрде 25%-да көрінеді дейді, чем неге салыстырған түрде 11-13 жастағылармен салыстырған түрде ол жердегі фигура 55% деп тұр. Көрдіңіздер ме? Аккуратно күшті жазған и проценттарында жазған. Осындай нәрсе сіздерде жазған кезде пайдалансаңыздар, то есть көп цифра жаза бермеңіздер, бірақ мыналарда мынандай да болғанда, мыналарда мынандай болған, мыналарда мынаншаға артық деп жазсаңыздар, бұл көбірек более академический подход болып есептеледі. Ребята, смотрите, тут у нас первое предложение записали. У нас получается в разрезе годов учеников, это возраста с 11 до 13 подросткового возраста, с 16-18, то вот взрослый, ранее взрослый возраст поставили и сравнили, так сказать, насчет научных предметов, да? Те, кто обожают научные уроки в разрезе 11-13 лет, там больше, то есть больше половины, даже больше половины учеников нравится, да, им это научный предмет, но уже в разрезе 16-18 годов у них уже становится 25%, то есть падает почти на половину. А потом, смотрите, кому приходится труднее, вот в разрезе 16-18 лет им 65% учеников кажется, что им эта наука очень трудная, а здесь в 11-13 лет там 20% только. И вот такое это сравнение. Первое предложение нам дали, мы его разобрали. Теперь, пишем предложение для этого, второго. I find science lessons difficult. Вот, a much higher proportion of all the pupils find science difficult. То есть намного большая пропорция старших учеников находят научные уроки трудными, с 65% 16-18-летних по сравнению с только 20% от 11 до 13 леток, да, вот так сказать. Мына жерде не дейді, құрметті оқушылар, екінші категорияға бізге бір сөйлем беріп тұр. Бұны жаңағы сіздер үшін жасап қойған едім. Жаңағы нелердің ғылым сабақтарын қиын табатын оқушылардың саны өте байқаларлықтай көбірек 16-18 жастардың арасында байқалады. 65%-бен салыстырмалы түрде 11-13 жастардың аралығында бұл тек қана 20%-ды ғана көрсетіп тұр деген мағынада жазылған. Көрдіңіздер ме? Енді келесі сөйлемді айтам. I plan to study science in the future деген. Relatively low numbers of people in both age groups plan to study science in the future. То есть салыстырмалы түрде өте аз санда оқушылар не істейді, екі группада да болашақта ғылымды оқуға жоспарлап отыр. Дегенмен де кішкене жас балалардың арасында амбициялары көбірек дейді, 9% салыстырмалы түрде жаңағы 16-18 жастағыларда 6% жаңағы не оқимыз дейді, ғылыми пәндерді оқимыз дейді. И солай да келесі сөйлем жазған. Енді мынаны оқып шықсаңыздар болады. Кішкене уақыт берейін. Ребята, здесь даю вам немножко времени, чтобы прочесть остальные эти категории, предложения, которые я написал заранее для вас, чтобы вы сравнили. Итак, потом, если будете просматривать видео, можете остановить, там, записать, сравнить, так сказать. Вот, теперь у нас задание. Здесь IELTS-кандидат нам дал свой ответ, на каждую из них по параграфу написал. Мы должны будем теперь эти
сопоставить, да, так сказать, экстракты. Каждый параграф у этого ученика соответствует одному из этих категорий. Нам нужно просто сопоставить. Енді мына жерде бізде тапсырма берілген, құрметті оқушылар, бір IELTS кандидатын жазған нелері, параграфтары біз осының мына жердегі немен берілген ақпаратпен сәйкестендіруіміз керек. Енді қараймыз. The first noticeable aspect of the data is that the number of people who enjoy science lessons is significantly lower. То есть who enjoy science lessons. Ол получается, но sentence A, sentence 1 болып тұр ғой. I enjoy science lesson дегенде. Енді қараймыз. Б несі сөйлемі. A further prominent feature of the data is that relatively low numbers of people's own почти in both age group plan to study science. Міне study science, plan to study science деді. Бұл бізде қайсысы болып тұрады? I plan to study science деген мынау болып тұр. То есть үшінші сөйлемді. Енді қараймыз. Another striking trend in the data that the number of people finding science difficult. То есть несі сабақ қиын болып келеді, ол мынау категорияда, екінші сөйлем. То есть, на жерге жазамыз. Здесь у нас получается finding science difficult. Это у нас второе, вот, записываем сюда второе. Параграф C и параграф D. Какое предложение? Final. The number of children who believe science should be studied. Science should be studied by all people. То есть, все должны изучать науку. Это у нас вот последнее, четвертое предложение, да? Вот здесь пишем. Құрметті оқушылар, барлығы ғылым сабағын оқу керек деген бұл бізде төртінші жаңағы не сөйлем. Мына жерге параграфтағы төртінші деп жазамыз да. Енді қараңыздар, бізге мына жерде С-ны аяқтамаған екен, соған өзіміз бір сөйлем жазып көрейік та. Здесь у нас С до конца не завершен. Давайте сами допишем это предложение. Another striking trend in the data is that the number of people finding science difficult sharply across the age groups. Здесь говорится, что другой очень заметный тренд в информации, что число учеников, которые находят науку трудным, растет очень резко через в разрезе этих возрастов, да? Finding science difficult. Смотрите, science difficult это для кого? Для 11-13-летних это у них 20% ученикам трудно, а вот в разрезе 16-18 лет эта цифра уже поднимается на 65, да? Остро, да? Так, давайте все это допишем предложение. Whereas это такое предложение в то время как, да? Құрметті оқушылар, мына жерде С-ны жазатын болсақ, бізге сөйлем берілген. Басқа көзге түсетін ақпарат дейді да, бұл оқушылардың жаңағы ғылым пән сабақтарын қиын табатын оқушылардың жас ерекшеліктеріне қарай жаңағы өте өткір түрде өзгеріп тұрғаны дейді да. Мысалы қарасаңыздар, мына жерде I find science lesson difficult деген 11-13 жастары 20% болған кезде 16-18 жастың арасында 65% өте жоғары. То есть 3 есе разница болып тұр. Сондықтан біз соған сай бір сөйлеммен аяқтауымыз керек. Сол екі сөйлемді салыстыру арқылы біз whereas деп бастасам болады. То есть мынау былай болғанда, мынау былай деп екі сөйлем салыстыру үшін қолданатын шылау whereas деген. Whereas the majority деген көпшілік. Majority означает большинство. Большинство of 16-18 aged pupils можно в этот жақшаның ішіне 65% деп жазайық та. 65% have difficulties. Қайта find lesson difficult деп айта емес, have difficulties деп айтсақ, то есть қиындықтар туындайды, оларда. Не обязательно всегда find lessons difficult писать, а можно просто сказать have difficulties. Мы поменяли немножко грамматическую и структуру, да, и поэтому изменили это, добавить нам баллы за vocabulary, да, так сказать. Pupils have difficulties learning science. Им трудно изучать что? Научные предметы, да? Only 20%, то есть в то время как большинство 16-18-летних учеников возникают трудности в изучении науки, только 20%
тинейджеров, или можно сказать 13-летние 13-aged group face problems studying, да, можно сказать вот так. Face studying problems, studying science. И все. Мы сравнили два предложения, использовали сложно подчиненные предложения с двумя этими соединенными и доказательными цифрами. Это получается на предложение на 7 где-то академической части. Құрметті оқушылар, жаңа біз екі сөйлемді салыстырмалы түрде жаздық, құрмалас аралас сөйлем жаздық, нақты дәлелдермен, цифралармен бердік. Бұл IELTS 7-нің несіне, сөйлеміне сәйкес келеді. Осымен біздің бүгінгі сабақ аяқталды. Қош, сау болыңыздар. На сегодня все. До свидания.